Selim okuyucular, kalay sizler. Sabah kalay sizler mi bugün? Bugün sizlerimin cana bölümü kuşamız. Bugün cana bölümünün takrabı, kompüterden konfigürasyası. Bu deyenimiz ne? Kompüter cana satıp alan kezde, akışişelerimiz sizlerge birinci bol, kompüterden konfigürasyasına qaraydı. O degenimiz kompüterden sırtı kuruluşları, iş kuruluşları. Onun bəri biz kompüterden konfigurasyonu aytamız. Negizgi konfigurasyası 4 bölükten duradı. Olar neyegi? Tahtada görüp durğanday? Jüel blok, monitor, penetahta, tentor. Bilesizler qoya bunu? Jüel blok degenimiz ne? Jüel blok degenimiz oşaqtanda sistemli blok. Monitor sözü monitor olmalı. Penetahta ol klaviatura. И мышка. Осы 4 бөлікте тұрады. Бұл негізгі құрылғылар. Бұдан бөлек басқа құрылғылар қосылғандар болады. Сканер мысалы. Немесе принтер. Тағы басқа құрылғылар қосылғандар. Бұл компьютердің конфигурациясына жатады. Ең негізгі құрылғы біздің системный блоктың ішінде, жүйелік блоктың ішінде болады. Көргенсіздер ғой, жүйелік блоктың ішін көргендер бар ма? Ашып үйде компьютер бұзылып қалса, бірден біз ремонтқа алып барамыз. Ремонттағылар бізге мониторды алып кел деп айтпайды. Бізге жүйелік блокты алып келіңіз деп айтады. Осының ішіндегі бұзылған нәрсені жөндесе, біздің компьютеріміз жөнді есептелінеді. Түсінікті болды, иә? Енді әрқайсымен нақты-нақты танысып кетейік. Жүйелік блоктың ішінде орналасқан құрылғылар. Бұлар аналық тақта материнская плата деп айтады. Көбінесе компьютердің сөздері орысша айтылады. Екінші процессор. Ол процессор болады. Үшінші RAM. Оны біз аузу деп айтамыз. Оперативная память деп айтамыз. Төртінші қатқыл диск. Бұны жесткий диск деп айтамыз. Қатқыл диск. Одан кейін бейнекарта, видеокарта. Сосын қуат көзі, блок питание. Әрқайсына кішкене тоқталып кетейік. Көріп тұр ма? Аналық тақта. Аналық тақта дегеніміз не ол? Бұл материнская плата. Міне осы көріңіз, жүйелік блоктың ішіне ашқан кезде ең үлкен құрылғы осы құрылғы. Осы құрылғы барлық құрылғылар жалғанады. Сол үшін бұл аналық плата деп айтып өз сөзі, иә? Бұл жерде қазір жалған тұрған ештеңе жоқ, бөлек өзінің суретке түсірген. Қазір келесі суретке де көреміз. Аналық платаға жалғанатын тағы құрылғының біреуі бұл процессор. Бұл процессордың көлемі қанша үлкен болса, компьютеріміздің жылдамдығы, мощность сонша үлкен болады. Pentium деп қоямыз, иә? Celeron деп қоямыз. Бұлар бәрі процессорын атауы. Тұрғылықты диск. Жаңа айтқандай тұрғылықты диск деп айтуға болады, қатқыл диск деп айтуға болады. Бұл жесткий диск. Бұның ішінде біздің мағлұматтарымыз тұрады. Яғни файлдар тұрады. Сіз көшіріп алған файлдар, видео файл болуы мүмкін, тағы Word, тағы бір офисный файлдар болуы мүмкін, кез келген файлдарымыз, суреттер болуы мүмкін. Бұлардың барлығы осы жесткий қатқыл дисктің ішінде тұрады. Қатқыл дисктің сіздің бұзылып қалса, ішіндегі файлдарыңыз бәрі күйіп кеткен деп есептеледі. Түсінікті болды, иә? Бұның объемдары қанша үлкен болса, сонша оның ішіне мағлұмат көп сияды. 512 мегабит болуы мүмкін, мегабайт. Одан кейін 1 гигабайт болуы мүмкін, 1 терабайт болуы мүмкін. Қанша үлкен болса, сонша информация, сонша мағлұмат ішіне көп сияды. Суреттерді жинап қойыңыздар, видео, киноларды мысалы жинап қоясыздар, осының ішінде тұрады. Кішкене артқа қайтайық. Жаңағы аналық платаның ішінде біз қазір екі құрылғыны үйрендік. Аналық платаға жалғанатын процессор бар екен,
Tağın ne var eken? Jostki disk var eken, ya? Yedi ön üretim ben sizlerge aydım. Yeni o materinsk platanın kay yerinde tırdı. Karanızdır. Now materinsk platanı sızıp olan. Angreski menin mother bar. Mother degen ana degen, ya? Adosunca. Bar degen tahta degen. Sol şuğur analı tahtaşa da baytı. Osun işine prosesörümüzdün tıratın yeri mi ne jer? Jana prosesör de baytı mı? Bunun moşes kayca ülken bolsa, sonca kompüterimizdün ıldamlığı jası bol. Mene osu yeri tıradı, mına o jerde bit baskan kezde açıladı, jana anı salıp, kayta cevap koyadı. Bu üstünde işe kurulkan ne tıradı? Kuller tıradı. Kuller degenimiz su tutturmuş. Кез келген кызып кететин ненин үстүнө кулер коёт. Машина айдап акелерибизде бар го, э? Алдында вентилятор болот, э? Ал нени суутуп турат? Радиаторду суутуп турат. То, радиатор кызып кетип, ичинде суу бар, кызып кетпөө үчүн радиаторду суутуп турат. Бул да сондай процессор кызып кетпөө үчүн кызып кетсе, компьютер өчүп калат. Сондуктан үстүндө кулер турат, кулер айналып бунун суутуп турат. Компьютердин мүлдөм өшүрүүнүн кажети жок. Компьютерди азанда косуп коюп, түндө бир эле өшүрсөңүз да болот, эмесе 10 күндөн кийин өшүрсөңүз да болот, эмесе косуп кое берүүгө болот. Үйткени сондай курулгу бул мүлдөм өшүрмөсө да өзүн өзү суутуп иштеп тура берет. Эң жаңы экинчиси жесткий диск деп айтып коёюн. Жесткий дискимиз мына жерде турат. Мына жерде турат. Hard drive деп болот. Hard disk деп айтады. Жаңа жесткий диск деп айтады. Winchester деп айтады. Ар түрлү атаалар айтады. Булардын неси туратын жери. Ошо жерде орналастырылат. Энди материнский платага калай жалганады? Сым менен кабель менен келеди, көрдүңүздөрбү? Кабель менен келет. Бул жерде эки кабелдир. Бирөө DVD-ромго барат. DVD-ромдун да кабели осылай ошо жерден келеди, материнский платага жалганат. Экинчиси жесткий диск. Бул да ошо жерде турат, кабель менен келип ошо жерге жалганат. SATA кабелде ойдамыз, ар түрлү слоттор бар. Эски слоттарды башкача, казыргы жаңы слоттор SATA кабелден жалганат. Ары карай кеттик. Үчүнчүсү сызбалык бейимдөөчү. Бул видеокарта деп айтабыз. Видеокарта канча объему үлкени үлкен болсо, биздин көрүп турган көрүнүштөрүбүз сүрөттөрүбүз болсун, видеоларыбыз болсун, сончалык да бизге анык көрүнө берет. Видеокартабызга байланыштуу. Мегапиксель деп коёмун, э? Сол сыяктуу булардын нүктөлөрү көп болгон сайын бизге көзүбүзгө анык көрүнүп турат. Видеокартага байланыштуу. Экинчи, игротекалар бар сыртта. Компьютерлердин оюндарды жакшы ойноо үчүн осы биздин видеокартабыз мыкты болуу керек. Осы видеокарта үлкені ойындардың нүктелері көп болған үшін осы видеокартаның көлемін үлкейтеді. Барлық игротекаларда видеокарта объемы жоғары болады. Бұлардың бағасы қымбат болады. Видеокартаға байланысты, жаңа процессорға байланысты, жаңа жесткий дискке байланысты. Қанша үлкен бола берсе, сонша қымбат бола береді. Bunda kişinin arkada kalır. Video karta kajeri turadı. Bol da materyalistik platağa analog tahtala jalanır. Mina jerde slot bar turup mina. Osu PCI degen port bar. Osu PCI porttun biriyonun kaysına sekes kelse osu jerge jalanadı. Materyalistik platağa jalanır. Bol sınırsız. Özü. Jetip üstüne apar. Tut boyu kalır. Sünkü bol jatırma. Куат көзү. Блок питания. Бул деп кез келген курулгуда блок питания болот деп ойлойм. Себеби блок питания келген биздин азыр розеткада канча ток бар? Куат. Канча куат бар? 220, э? 220. Бирок компьютер бизде 220 менен иштемейди. Сол үчүн блок питания койлады. 220 менен компьютерге келсе, осы блок питанияны керекті тогын алады өзіне. Керекті тогын
жаңа материнск платаға кеттік. Компьютердің қосылуы жұмыс әр қайсы құрылғының жұмыс істеуіне осы блок кейіне көмектеседі. Мына жер тұрады. Өзінің орны бар мына блок кейін. Осы блок кейін сындар көп болады. Әр қайсы құрылғыға жеке-жеке жалғанады. Ал параллельтағы жаңа жоски диске қосылады. Бұл уже топ келгеннен кейін жоски диск іске қосылады. Ал енді бұл главный кабель керек тағын мына жерде көрінбей тұр. Осы жерде материнск платаның осы блок питания материнск платаға жаңа аналогтағы жалғанатын кабелі бар. Материнск платаға қосылу керек. Топ бар керек. Өйткені бұл микросхема әр қайсы құрылғыны жалғайтын ішінде кішкентай сындар бар, иә? Микросхемада. Оларға топ керек болады. Сол сияқты жаңағы дивидром дедік қой, иә, дис алдым. Бұған да жеке кабельменен ток жеткізіп береді. Блок питания. Тағы процессінің үстінде тұратын пуле бар. Ол айналдыру керек, оны ток керек. Бұған да блок питания арқылы ток жеткізіп береді. Дыбыстық тақша, бұлар енді негізгі құрылғылар емес. Қосымша қосаңдар болады. Қосымша дыбыстық аудио дейді. Звукты запись жасайтындар, звукқа запись істейтіндер осындай қосымша дыбыстық тақшаны қосады. Осымен жұмыс жасайды. Бұның енді сөздің өзі айтып тұр. Звукқа запись қолданатын құрылғы. Одан кейін желілік тақша. Желілік тақшада өз негізінде компьютердің стандарт құрылғысының ішінде жатады. Ол материнск платаның өзінде бар. Бөлек тағы қосса болады. Бұл дегеніміз не? Біздің интернет жалғанатын, компьютерлер бір-біріне жалғанатын желі бар ғой. Сол желіге бір-бірін байланыстыру үшін кабель болады, иә? Кабельдің ішінде коннектор болады жалғанатын. Сол коннектор кабельге жалғанғаннан кейін компьютерге алып барып тығатын осы желілік тақшаға тығады, немесе материнск платаның өзінде де бар, соған қыстар болады. Бұл неге көмек береді? Компьютерлерді бір-біріне желіге қосуға көмек береді. Бұл да жаңағыдай тұратын орны, мына жерде PCI порт деп айттық қой, осы жерге жалғанады. Қосымша егер қосатын болсаңыздар. Егер қосымша қоспайын десеңіздер, көбінесе материнск платаның өзінің стандарт құрылғысының ішінде жатады. Осы жерде маған көрінбей тұр. Арт жағында екен, бұл жерде жақсы көрінбей тұр. Арт жағында осы материнск платаның бетіп шыққан жері бар, сол жерде стандарт несі бар, порты бар. Желіге қосу үшін арнайы. Сонымен бүгінгі тақырыпты мен сіздерге жеткіздім деп ойлаймын. Қазір енді практикалық жұмыс жасаймыз. Қазір сырттан бір компьютер алып келеміз. Соның ішіне осы жерде ашып, жақында барлықтарыңызбен бірге танысамыз.